Ұрпақ сабақтастығын спорттан да аңғаруға болады. Кезінде баскетболмен айналысқан ата-аналар өз балаларымен сайыс өткізді. Қазір олардың ұл-қыздары спорттың осы түріне ден қойып жүр екен. Баскетболға жаңадан қадам басқандар мен тәжірибесі мол үлкендер командасы арасында ойын қалай өтті, тілшіміз баяндасын. Алаңда 2009-2010 жылы туылған балалар мен олардың ата-аналары. Ойының екінші кезеңі өтіп жатыр. Алғашқа кезесу 13-18 есебімен аяқталған болатын. Қазір олар кеседегі ұпайды еселеу үшін барын салуда. Жалпы қатысушыларға берілген әр период 10 минутқа созылады. Бүгін оларды осы сынды 4-1 кезең күтіп отыр. Менің баскетболмен айналысып жүргеніме 2 жылдан асты. Үлкендермен ойнаған қиын. Себебі олардың бізден бойларда ұзын әрі тәжірибесі де молырақ. Дегенмен күреспей беріспейміз, жеңі үшін барымызды саламыз. Баласын қолдап келгендердің қатарында Виктория Шишкалова да бар. Ол 18 жыл бойы баскетбол ойнаған, тіпті Қазақстанның ұлттық құрамасында өнер көрсеткен екен. Спорт шебері қазір олының тәрбиесімен айналысады. Виктория баласының спорттағы әр жетістік үшін қуанып, барынша демеу беруге дайын. Себебі кезінде өзі де осы жолмен өткен. Наши дети за 2 года много добавили. Олымның баскетболға қызығушылығын байқаған кезде бірден үйірмеге бердім. Әзірге балалар кішкентай, ауыз толтырып айтатын жетістіктері жоқ. Дегенмен нәтиже уақыттың еншісінде. Бүгіннің өзінде олдарымызбен бір алаңда сайысып, дәрежелерінің қаншалықты өскенін байқап отырмыз. Сонымен тартыс аяқталды. Нәтижесінде есептегі сәл басымдылықпен ата-аналар жеңіске жетті. Негізі осында ерекше форматтағы жарыс алғаш рет қолға алынып отыр. Ұйымдастырушылар мұндай сайыс түрін енді жиі өткізбекші. Ақтолқын Сұлтанханқызы, Данил Тарасов, муниципалдық телеарна.